Біз жиі Құдайға ренжіп жүрміз. Есігінен сығалап хәл сұраспай, бақыт тілеп өзімізден өзіміз егілеміз. Жылауға да сұрықсыз түріміз. Белгілі ғой сенің де менің сыйқым. Мүмкін сырттай періштеміз, мүмкін сырттай пейіштеміз. Тым таршылық жатыр іште. Іштей бірақ жеңілеміз. Іштей жылап жерінеміз. Себебі тірі жүрміз. Тіршіліктің құлымыз. Сан мың сауал қойып алып алдыға, сарыламыз, сандаламыз, таппаймыз. Себебі біз түк білмейміз. Себебі біз текке іздейміз бақытты. Сол үшін де жауапсыз күніміз. Қандай қызық адам болып туылу, қандай қиын адам болып өлуің.